Біздің Краснодардағы фармацевтикалық 10 тағы зауытлы дәрі-дәрмектер нарығында 10 жылдан астам уақыт жұмыс істеді. Өнім өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қалынаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимер гүлдір мен фольгаға болып түйуге арналған автоматты желі және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Өткен жылы біздің кәсіпорын капсуладағы дәрумендерді шығара бастады. Біз 100 миллилитр пластикалық бөтелкелердің капсулаларын толтыруды жоспарладық. Капсулалар дәрі-дәрмектерді қатты және сұлық түрінде мөлшерлеу үшін қолданылады. Бұл процедураны орындау үшін қосымша жабдықты, желатинді капсулалар мен бөтелкелерді толтыруға арналған автоматты машинаны сатып алу қажет болды. Мен біздің кәсіпорын үшін көптеген түрлі машиналарды таңдағандықтан, іріктеу бойынша тәжірибем аз болды және кейбір сенімді техника өндірушілерінің баланстары қалды. Мен өндірушілермен телефон арқылы баланса бастадым, және олар желатинді капсулалар мен бөтелкелерді толтыруға арналған машина жасай алатындығын анықтап бастадым. Негізгі критерийлер ретінде мен сағатына кемінде 6000 бөтелке өнімділігін көрсетім. Машина автоматты түрде басқарылуы керек. Алдымен мен Германиядан келген компанияға жүгіндім. Ол маған капсулаларды толтыруға арналған автоматты жабдықты ұсынды, бірақ ол жеткізу, кедендік рәсімдеу және жабдықты орнатудың барлық процесі өзіндік құнға кірмеді деп түсіндірді. Жеткізу кешіктірілуі мүмкін, мен бас тартым. Содан кейін мен Ресейден келген компаниямен балансқа шықтым. Оның айтуынша, олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ егер күте алсақ олар машинаны жобалауға және шығаруға дайын, бірақ бұл келесі жылға дейін болмады. Мен ұзақ күтуге дайын емес едім. Мен бөтелкелерді желатинді капсулалармен толтыратын машинаның өндірушісін таба алмағандықтан, мен басқа жолмен жүруді және фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында жұмыс істедім. Және машинаның басқа нұсқасын ұсынатын мамандармен кеңесімді шештім. Мен интернеттен Ресейден делдал іздедім. Өткені бір күні маған ұнтақты орау желісін әкелген кезде қытайлық делдалмен жабдықты жеткізуде сәтсіз тәжірибем бар, бірақ орнату құжаттары да, техникалық паспортта болған жоқ. Біз желіні ұзақ уақыт орнатып, өндірушілермен телефон арқылы кеңес алдық, бірақ олар бізбен сөйлескісі келмеді. Интернетте мен үш жеткізушіні таңдадым. Критерий ретінде мен фирманың фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның сантын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібілігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Калининградтан келген басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, жабдықтың қажетті өнімділігі, қажетті өндіріс уақыты туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін мен олардан пластикалық бөтелкелерді капсулалармен толтыруға арналған әртүрлі машиналардың 6 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасауды ұсындым. Мен олардың кәсіби көзқарасы жоқ екенін түсіндім және жабдықты табуға көмектеспеймін. Мәскеуден келген делдалдың соңғы, үшінші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Лер менеджер мен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Ол машинаның қажетті өнімділігі, бөтелке мөлшері туралы нақты сұрақтар қойып, жеткізу шарттары туралы айтты. Кеңес беру кезеңінде ол бөтелкелерді желатинді капсулалармен толтыруға арналған автоматты машинаны ұсынды. Мен оны кәсіпорын басшылығымен тез үлестіре алдым. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Компания маманы машинаны сынап көруді ұсынды және бөтелкелерді, қызыл және ақ капсулаларды жіберуді сұрады. Менеджер жеткізуге 2 апта қалғанда машинаның дайындық деңгейі туралы хабарлады және біздің жабдықты көре алатын бейнені жіберді. Қызыл пластикалық бөтелкелер препаратты мөлшерлеу үшін конвейер таспасы арқылы келеді. Діріл әсерінен құрама бункерден ақ көк желатинді капсулалар бір бағыттағындарға айналады. Олар арқылы олар пластикалық бөтелкелерге құбылады. Дозалау процесі экранның ішке жүйесі арқылы басқарылады. Келісімшарт жасалғаннан кейін бір айдан кейін біз бөтелкелерді желатинді капсулалармен толтыратын машина алдық. Менеджер өндірушіге кепілдік, жабдықтың техникалық паспорты, сызбалар, пайдалану нұсқаулары берді.
Біз автоматтың монтажын жүргіздік және бір апты ішінде машинаға бекітілетін жұмыскерлерді оқытық. Жабдық сапалы тот баспалтын болаттан жасалған, үзілісі жұмыс істеді. Мен Мәскеуден келген маман ұсынған және жеткізген желатынды капсулалар мен бөтелкелерді толтыруға арналған машинаға риза болдым. Құзыретті кеңес маған уақытты үнемдеді және егер мен өзім таңдаған болсам, қателіктерден аулақ болуға көмектесті. Жабдықты жеткізу саласында кәсіби мамандарды табу өте қиын. Мен осындай адамды кездестіргеніме өте қуаныштымын.